Эфирде республикалык радиодун угай бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз ыстын яманы жок деп аталган биздин радио берүүбүздө. Аштархан областинде Эдиген Ногай маданият орталыгы регионлук Ясиялка ямагатчылык организациясы өзүнүн аракетин Ногай халкынын ямагаты менен тар байланышта жүргүздү. Ситип олар узак жашоо жолун өткөн ясы икон жашоочуларга икон эс бердилер. Неге десе, эсли жашоочулардын бактылары яс өспүрдү, тербиялавда корун болду. Халкыбыздын ясы икондорун мереке менен кутлап организациясынын аракети İga adetke kirgen yangılarda Edge CNK organizasyasının elçileri Aştarakhan oblastının Krasnoyar rayonunun Potchalyk aulının esli kıska yakılısı Gülzifa Kuandıkovna Baymuhametova'dı 90 yıllık merekesimen kutladılar. Kutlau hatta bulay dev yazıladı. Sıylı Gülzifa Kuandıkovna Edge Nogay Madaniyat Ortalığı Aştarakhan'ın regionlik Yasyavka Yamağatçılı organizasyası sizde merekeğiniz ben ak yürekten kutlaydım. Sizin merekeğiniz 90 yıl ol kartlık şağıt ol eken aşkılaydım. Olu Rusya'dan tarihlik islerinin katnasuşları bolgan sizin arkanız ağır yaşau yolun ötken sonun ışın aldığınızda basımızda tümen yemiz. Siz kelekte arkadın onaylığı ışın yaşağa siz em istegesiz. Er kaysımızda sizden yası ikon arkadın ademlerinden el elimizge süyülükke, patriotlıkka, bereketlikke, igitlikke salınan esaplarda toltıru ışın ıntılısqa üyrenmege tiyisli. Dep bildiredi Edge Nogay Madaniyat Ortalığı Aştarakhan Regionlık Yasyavka Yamağatçılık Organizasyasının prezidenti Al Muhammedova. Әлі ұлдасылар сөйлі тыңлаңыз, бізім белгілі язушымыз Юсуп Аюбовтың «Шайтан жылға» деп аталған хабарын.
Ясынок ярқырап, көкүрілдеп, шелектен құйылғандай яуған яуынан соң, ауылдың іші тып-тынық болды. Тек орамның ортасындағы дөңіл-дөңіл батпақ суларда балақылардың тізлеріне дейін түріп, балалардың шабысып, ойнауларын көрмеге болайық еді. Тағы да бұлғалақланып келе жатқан қара бұлт ойнап жатқан балалардың шырышларын бұзбаға тұрып, соның арасында қаралдысы ашық тобан жабылған кішкенекей үйдің қаршығасында беліне яулық байлаған ұзын түссіз шыба киген қысқа аяқлы орам бетке қарап «Асанша Асан» деп қышқырды. Орамда зауқланып ойнап тұрған Асан сол дауысты есітіп үйіне шауып кетті. Тар пештің төр бетінде ағаш орындықта жатқан қызының көз ашуы көрінбейді. «Маржан, не болды, не болды қызыңа?» деп Маржан үйіне юрсып келген қоңсы қысқа аяқлылар яндылары ауырып сыбырдасадылар. Көз ясы шыбырып, шырайы да қашып, қызының аяқ бетінде отырған анасы «Білмеймен, білмеймен, түнігін кеште қырдан отына келгеннен соң ауырсынып жатқан еді. Таң атқашай сандырақлап шықты. Ауызына бір затта алмады. Келген кеткенлер маржанман кеңестілер, соң емшіді шақыр деділер. Соның арасында біреуі «Сәлимеді шақырыңыз, олар өскіреді» деді. Талағы янып, юрып келген Асан, анасының өзіне бұрылғанын сезіп, алдына артына қарамай Сәлиме үйіне шапты. Әсияттың бірден ауырғаны анасының жүрегіне икон қайғы салды. Қыздың қауғада үлген атасы да мұттырды. Қоңысылар бірісі келіп, бірісі кетіп, лақырда құрып тұрған заманда көк шалға оранған, қолына таяқ сылаған, маштақ бойлы қара боран құртқа үйге кіріп келді. Үйдегілердің бәрісі де орынларынан тұрдылар, келгенді төрге озғардылар. Құртқа шалын шешіп, біреуге сылатты. Өзі Әсияттың қасына барды. Тігіліп оға қарап, құртқа үскіріп паслады. Әдемлер тып-тынық болдылар. Үскіру болғынан соң құртқа айланып маржанға қарады да. «Қызың қағынған» деді. «Әші Сәлиме әйе, кім біледі олардың бармайтаған, жүрмейтаған жерлер барым. Ауреяқтан алдын шайдатын қызыман отынға барған еділер. Сол күн кеште шайтан жылғаның қасынан ұзай атырып бір әлемет қаразат көрдік» деп келділер. Ені соннан бербетін, балам көзін ашпайды. «Сенің келгенің не әру болды? Сәлима ей» деп маржан кеше ұйқыламаған себепле үңіреген көздерін құртқаға қаратты. «Ене көрмейсіме, Өзбектің ұлы сөйтіп сол қайырсыз шайтан жылғаның қасында қағыныпты, мен онда да болдым» деп Сәлиме отырғанларға хабар құрып басладым. «Кеш болдым, қырдан туар түсті, Сәлиме сол отыруда еді. Маржан кәріп, ярықта сиырын да сауа алмай қалдым. Қызының ауырғанына қайғырып, сәрсене болып, маржан Сәлимедің бір зат дәме етіп тұрғанына бір заманда бір аңлады. Ұшып тұра қалды да, кедештен барып тауықты қиқылдатып алып келді. Оны Сәлимеге берді. «Нетесің оны, нетесің» деп Сәлиме қолын соза беріп қыпыңлады. «Разы болыңыз, Сәлиме әйей, сау болыңыз. Әсиятым әру болса, оннан да артығын етермен» деп маржан озғарып шықты. Сөйтіп көп күндер озды. Ама Әсияттың әлі осаланғаны болмаса, әрулікке соқпады. Бір күн Әсияттың ауырғанын есітіп, маржанның ұзақта яшайтаған қардашы Сәйіт келді. Сәйіт Әсиятты тез болып больницаға әкетпеге тоқтасты. «Уасы нәлеметсін, қағынғанға больница не тікті? Ене Сәлиме екі күнде бір келіп үскіреді де, әрі болаяқ» дейді, деп маржан қызын больницаға ібермеге намады. Ама Сәйіт арт қайтпады. Әсиятты район больницасына еткерді. Врачлар қызды қарадылар, ауруы осал болғаннан себеп оны больницада қалдырдылар. Сол күн аңшы Қадыр маржанның қызы ауырғанын естіп, хатер сорап келді. Сөз-сөзден шығып маржан, «Қызымның сондай болып ауырғаны шайтан жылғадың бәлесі» деп оға хабар айтты. «Шайтан соққан, қағынған» дейділер. Сәйіт болса «Враш-враш» деп қоймай, оны больницаға алып кеткен. «Қой, ол зат өтірік» деді оға Қыдыр. «Мен сол күн жылғадан ұзақ болмай қоян аңылып отырған едім.
Уа, отын иеп жүргөн кызларды көргөнүм эсимде. Асияталар болар эди. Йылгада малдардын лесине итлер, мысыклар ийладылар. Эште созатлардан корккан болар кыз деп шекленди. Шайтан кайдан болсун, болса ма карасар эди деп Кадыр бизге карады. Кадырдын сөзү Маржанды тынычландырмады. Әше заман сонда еді. Ауылда шайтан, жин деген хабары үй-үйден қыдырып, көплерді сәрсене ете таған еді. Тек Асият бір айдан соң сау-сау болып, больницадан шыққанда, ауылда жин шайтан ақында сыбырдасулар тындылар. Заман тегершік. Йыллар көз юмған шауыздылар. Асият та бой тартты, өсті. Медицина институтын құтылдым. Сөйле больницада құлық өтедім. Оның қағынғаны ақында есіне түсірселер Асият шеге қатып күлейді. Түрлі хабарлар айтады. Сөйле, дейді Асият, мендей қағынғанларды өзім игетпеге шалсаман. Шайтан Йылғадан жинлер де қашыптылар. Дейді ауыл адамдары. Байлы юлдаслар, сөйлесіз тыңладыңыз біздің жазушымыз Юсуф Аюбовтың «Шайтан Йылға» деген хабарын. Ona yerde var zaman, turgan desen oğaylar, şon köverin övünün, össe korup yoldaslar. O yerde de oluruz, dünyadan oğaylar, barınız gibi ölünüz, yürümünde orun var. Dosu yerden su bornan, ata babamış kendi, avir yaşav baktısı, bunda onun keşkendi. A yerde de olunuz, dünyadaki nugaylar, barınız gibi ölünüz, yürümünde orun var. Çekeyen tek sifat, özgü gözü ayayman. Bırı onun yerleri, bu saçadı oylayman. Hayır dede bulunuz, dünyadaki nugaylar. Barınız gibi ölünüz, yürümünde orun var. Yönde soşakta sonday sesim bileydi göz aldıma yayılıp ne kere de gelmeydi hayır dede bulunuz dünyada nubaylar barınız gibi ölünüz görümünde orun var. Hayır dede bulunuz, dünyadaki nugaylar, barınız gibi ölünüz, yürümünde orun var. Екімің 10-шы шілі айынан 27-нен алынған 2010-шы ФС номерінің законыман келісті, Қарашай Шеркеш Республикасының МВД-сының миграционлық служба яшаушыларға өкіметлік ярдамларын қысқартылған кебінде әттеге қарастырғанлар. Әлбетте бәрі яшаушылар интернет арқалы пайдалана келіп, керек мағлұматларды тез оқ, аз заманың ішінде жазып ермей болайықлар. Интернет арқалы ярдамына кіреділер. Россия Федерациясының гражданларының ішкі паспортларын әзірлеулері, мұнда ескі емян үлгісі де, адресле емсправачны білдірулері, регистрационны есабы, Россия Федерациясының еріне келуге емшақыруға керекле мағлұматларының әзірлеулері. Айтып озайық, Қарашай Шеркеш Республикасының МВД-сының миграционлық службасы мағлұматларының әзірлеулеріне бек аз қағытлар иядылар.
hw.gosuslulga.ru сайтында бір кере болса да өздерін белгілеген білдірген яшаушылар порталдың басқа ярдамларманда пайдаланмаға амал табаяқлар. Өкметлік порталға еберу мағлұматлар. Біріншілей аз заман алаяқ, финанслық шықтажыларда аз болаяқлар, ен бюрократлық яқтында қоршан аяқлар. Бәрі керекле мағлұматларды электрон кевінде түзілсе, сол инсанларының сораулары бірінші олып қаралан аяқлар. Деп білдіреді, Россия МВД-сінің миграционлық сорауларман байланысты болған бөліктің башысы Ольга Сулеймановна Батчаева. Ерек неге кетесің ой, мұтыма сен оңды ой, сүйу күшіп өлесің ұрайды, тайды ұрайды, незат бөлді ойымды. Sen sivonum oy, yaprağın yen onun oy, şişik yer aylasam rayda, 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 iyisin yen onun oy. Uzak buldum yıldızdan oy, yarın beni görmeysen oy, gelgen şemen uzaktan orayda, rayda, rayda, karat endi bilmeysen oy. Eğer yıldız sen bolsan oy, tüsügümdü kararman oy, yıllar saklap aray, rayda, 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 kök kök karap kalarman samday senin ışın ağında oy ay şişik bolsam da varayda rayda varayda yürgol senin yolunda сөйле тыңлаңыз Фазиль Абдужалиловтың «Дослық» деген ятлауын. Аслық толып толқынласқан қырлардың, таулар сулар ауылардың үстінде халқыларымның «Дослық» ері заңрап, майдың таза таңы болып төселе. Бізім яслық бар онда, халқ нәсібі бар онда, еліміздің қуаты заңрайды ол ерді. Көгереді үстімізде көгіміз, суларымыз тап яшаудай қайнайды. Көк астында су яғада ярдырап, достық ері қанат қағып яйнайды. Бізім яслық бар онда, халқ нәсібі бар онда, еліміздің қуаты заңырайды ол ерді. Қардақшыласқан халқларымның әйелім, өмірлікке бірлігім мен қуатлы, үйкен қардаш орыс халқы ақында ер айтамыз жүректерден қонақлы. Бізім яслық бар онда, халқ нәсібі бар онда, еліміздің қуаты заңырайды ол ерді. Бәлі ұлысылар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.